Армыстар ардақтағайын эфирде жаңалықтар студияда Гүлінас Қаукен. Бүгінгі хабарымыздың басты жаңалықтарына тоқталып өтсек. Семейдегі дәріханаларда вирусқа қарсы дәрілер тапшы. Бұған қоса қаламыздан парацетамол, фурацилин мен антигриппин сынды дәрілерді табу қиын. Қаламызда аулаларда баттандыру басталды. Бұл жұмыстар өзге облыстардың қаражаты есебінен жүргізілмек. Семейде 2010 жылы туған бала белгісіз жағдайда суға батып кетті. Жазатайым оқиған себептерін анықтау үшін тергеу жүргізілуде. Осы және өзге де ақпарат жөнінде толығырақ. Қазақстанда өткен тәулікте 492 адамның коронавирус індетімен ауырғаны белгілі болды. Өсім 2,3% құрады, деп хабарлайды коронавирус 2020.kz сайты. Вирусты көп жұқтырғандар қатарында Алматы, Нұр-Сұлтан қалалары және Шығыс Қазақстан мен Қарағанды облыстары бар. Шығыс Қазақстан облысында COVID-19 дертіне 51 адам шалдыққан. Өсім 6,9% құрайды. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 21819 адам. Сонымен қатар жалпы статистикаға қосылмаған коронавирус індетінің белгілері жоқ 1003 тасымалдаушы тіркелді. Өкінішке орай Қазақстан бойынша қауіпті індеттен 188 адам көз жұмды. Шығыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған 51 адамның 10-ы Семей қаласынан, 13 адам Өскеменнен, 6 адам Аягөз ауданынан, 9 адам Ұлан ауданынан, 5 адам Барадулиха, 3 адам Абай, 2 адам Күршім ауданынан, және Глубокая, Үржар, Бесқарағай аудандарынан 1 адамнан. Эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша зертханалық талдаулар 11 науқастан бұрынырақ коронавирус ауруын жұқтырған адаммен қарым-қатынаста болған тұлға ретінде алынса, өз өтінішімен жедел респираторлық вирустық инфекция белгілерімен түскен 35 науқастан мониторинг жүргізу кезінде 5 адамнан профилактикалық мақсатпен тексеру кезінде алынды. Қазіргі уақытта қауіпті вирусты жұқтырған науқастардың барлығы инфекциялық стационарға жатқызылды. Байланыста болған адамдарға эпидемиологиялық және медициналық тексеру жүргізу үшін мобильді топ ұйымдастырылып, ошақтарға қортында дезинфекция жүргізілуде. Осы уақыттағы жағдай бойынша облыста коронавирусты жұқтырған 793 адам тіркелді. Сауығып шыққандар саны 192 адам. Хабарым жалғастырамыз. Шығыс Қазақстан облысында COVID-19 пандемиясы кезінде мұқтаж жандарға әлеуметтік көмек көрсетуге белсене қатысқан еріктілерге Нұр Отан партиясының төрағасы, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың алғыс хаттарын салтанатты түрде тапсыру рәсімі өтті. Марапаттарды Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы облыс әкімі Даниал Ахметов табыс етті. Аймақ еріктілері елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бастаған «Біз біргеміз» акциясына белсене қатысты. Елімізде төтенше жағдай жарияланған кезде демалсыз жұмыс істеп, көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын бердіңіздер. Сіздер нағыз патриотсыздар, еліміздің болашағысыздар. Өңірімізде белсенді жастардың көп болғанына қуаныштымын, деді Даниал Ахметов. Біз біргеміз акциясы аясында Жас Отан жастар қанатының 520-дан астам еріктісі 25 мың әлеуметтік осал санаттағы азаматтарға, жалғыз тұратын зейнеткерлерге, мүмкіндігі шектеулі адамдарға, аз қамтылған және көп балалы отбасыларға қайырымдылық көмек жеткізуді ұйымдастырды. Сондай-ақ 123 соғыс ардагері мен 16189 тыл еңбеккері азық түлік жиынтығын алды. Біз біргеміз акциясы аясында елбасының бастамасымен құрылған біргеміз республикалық қоғамдық қорынан Шығыс Қазақстан облысында 44 мыңнан астам мұқтаж отбасы 50 мың теңге көлемінде бір реттік көмек алды. Нұр Отан партиясының белсенділері, еріктілер мен кәсіпкерлер мұқтаж жандарға азық түлік және қаржылай барынша көмек көрсетті. Шығыс Қазақстан облысында пайдаланылмаған 1 миллион гектардан аса жер мемлекет меншегіне қайтарылған. Бұл туралы ақпарат орталығында өткен онлайн баспасөз мәслихаты барысында облыстық жердің пайдалануы мен қорғалуын бақылау басқармасының жетекшісі Сесенғазы Чукаев мәлімдеді. Өңірімізде ауыл шаруашылығы жерлерін пайдаланудың тиімділігін бақылау мен мониторингті күшейту мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылуда. Бұл туралы жерді пайдалану мен қорғауды мемлекеттік бақылау нәтижелері бойынша баспасөз мәслихатын ұйымдастырған басқарма жетекшісі Сесенғазы Чукаев мәлімдеді. Облысымызда уәкілетті және жергілікті органдар пайдаланылмаған жерлерді анықтау және қайтару бойынша бірлескен жұмыстар жүргізуде. Мысалы, 2015-2019 жылдар аралығында пайдаланылмаған немесе тиісті заңнаманы бұзу арқылы пайдаланылған 1 миллион 554 мың гектар ауыл шаруашылығы жерлері анықталған. Оның 1 миллион 32 мың гектары мемлекет меншігіне қайтарылған. Из них 985 тысяч гектар.
Оның ішінде 908,5 мың гектар жер ауыл шаруашылығы айналымына тартылды. 123,8 мың гектар жер пайдаланылмаған күйінде қалады. Яғни осы жерлер байқауға дайындалуына қарай жер құрылысы жобалары қойылады. Сондай-ақ сұраныс жоқ шалғайдағы учаскелер бар. Қазір мемлекеттік органдарда 307,5 мың гектар жер қарастырылуда. Бұл иесі жоқ болып саналатын, қайтару бойынша жұмыс жүргізіліп жатқан жерлер. 2018 жылдың мамыр айынан бастап, ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді пайдалануға мемлекеттік бақылауды күшейту мақсатында бұл міндет жергілікті атқарушы органдарға берілді. То есть с того времени акиматы самостоятельно проводят. Яғни сол уақыттан бастап әкімдіктер жер учаскелерінің меншік иелері мен жеке ауыл шаруашылық маңызы бар жер пайдаланушыларға қатысты өз бетінше бақылау жүргізеді. Атап айтқанда топырақ құнарлығын қалпына келтіру және сақтау, жер алу, жердің тозуын тудыратын процестерді жоюдың алдын алу жөніндегі іс-шараларды уақытылы дұрыс жүргізгенін бақылайды. Басқарма жетекшісінің айтуынша, жыл басынан бері 65 тексеру жүргізіліп, нәтижесінде жер заңнамасын бұзудың 50 фактісі анықталды. Заң бұзушылыққа жол бергендерге жалпы сомасы 1,6 миллион теңге мөлшерінде айыппұл салынған. Рысқұл Мадбасова, Бақытгүл Қазиец, Семей телеарнасы. Семейдегі дәріханаларда вирусқа қарсы дәрілер тапшы. Қазір қаламыздан парацетамол, фурацилин мен антигриппин сынды дәрілерді табу қиын. Оның себебін арнамыздың тілшілері анықтауға тырысты. Қаладағы дәріханаларда парацетамол, фурацилин дәрілерінің таусылғанына 2 апта болған. Антигриппиннің өзін кез келген дәріханадан табылмайсыз. Тіпті құны арзан кейбір дәрілердің бағасы шарықтап кеткен. Антигриппин аласың, аспирин аласың, анальгин аласың, кетпейді шыны керек. Дәрі қымбат. Бірақ көп іздеген дәріні таба алмайсың аптекада. Балашағаның бәрі грипп болып ауырып жатыр. Сейчас вирус, мне кажется, идет очень. Қазір вирус тез таралып жатқан сияқты. Оның алдын алу үшін парацетамол ішу керек дегенді жиі естейміз. Сондықтан қазір барлық адам сол дәріні жаппай сатып алуда. Біз аталған дәрілерге қол жеткізе алмай жүрген қала тұрғындарының бірімен жүздестік. Азамат Қажыбаев вирусқа қарсы препараттарды ешбір дәріханадан таба алмағанын айтады. Енді қаланың түкпір-түкпірін аралап жүрмін, әлі де іздеп жүрмін, парацетамолмен жаңағы тамақ шаятын фурацилинімізді әлі таппадым, кездестірмедім. Міне тағы да келіп тұрмын мына дәріхананы, бар ма жоқ па көремін. Алайда мұнда да қажетті препарат болмай шықты. Өкінішке орай ешқайсынан парацетамол мен фурацилин табылмадық, кездестірмедік. Себебі халықтың өзі, бір адамның өзі 15-20-дан әкетеді деп жатыр. Яғни келіп түскен күнінен бастап сол күні ол дәрі жоқ болып кетеді деген сөз. Белгілі болғандай коронавирус басталғанға дейін дәріханаларда күніне 20-30 дана парацетамол сатылса, пандемия кезінде әр адам 30 данадан алған. Белгілі болғандай дәрігерлер ауру белгілері жоқ тұрғындарға вирусқа қарсы дәрі-дәрмектерді қабылдауға кеңес берген. Дәрі тапшылығы қала тұрғындарының аталған препараттарды жаппай сатып алуынан туындап отыр. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой коронавирустық инфекциямен күрес бойынша шараларды ұсына отырып, емдеу алгоритміндегі өзгерістер халықтың дәрі-дәрмектерді ретсіз сатып алуына түрткі болатынын және амбулаториялық деңгейде терапияны қажет ететін адамдар үшін жасанды тапшылықты қалыптастыратынын атап өтті. Тауарлар мен қызметтер қауіпсіздігін бақылау комитеті басқармасынан хабарлағандай, қазіргі уақытта мамандар вирусқа қарсы препараттардың саны бойынша мониторингтік жұмыстар жүргізуде. Гүлнас Каукен, Рүстіл Матвасова, Бақытгүл Қазиз, Аслан Ертіспаев, Семей телеарнасы. Бұл мәселе бойынша арнамыздың тілшілері жағдайды бақылауда ұстайтын болады. Шығыс Қазақстан облысында 3000-нан астам адамды кенес шаққан деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті баспасөз қызметінің мәліметіне қарағанда, эпидемиологиялық маусым басталғалы бері 9 эндемиялық аймақта 3202 тұрғынды кенес шақты. Өткен жылы бұл көрсеткіш 3229-ды құраған. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі балалар үлесі 31,1%. Кенес шаққандардың 86%-ына, яғни 33 адамға инфекциядан қорғау үшін вирусқа қарсы иммуноглобулин салынды. Ал 17,2% медициналық мекемеге кеш жүгінгеніне, өзінің бас тартуына және соңғы күндері иммуноглобулиннің жетіспеушілігіне байланысты егілмеді делінген хабарламада. Айта кетерлігі, кенеден зардап шеккендердің 40% Өскемен қаласының тұрғындары. Эпидемиологиялық маусым басталғаннан бері кене энцефалитінің 12 жағдайы тіркелген. Бұл пациенттердің ешқайсысы кене шаққанын айтып дәрігерге хабарласпаған. Сондай-ақ олар кенеден қорғану үшін сақтық шараларын ұстанбаған деп хабарлады департамент өкілдері.
Қаламызда тұрғын үйлердің аулаларын абаттандыру басталды. Бұл Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына орайластырылып отыр. Атап өтерлігі, жұмыстар еліміздегі өзге өңірлердің қолдауымен жүзеге асырылуда. Аулаларды көріктендіру, ескі жол жиектерімен асфальт төсемесі алынып, қураған ағаштар кесілуде. Сондай-ақ көліктер бар жүргізушілерге аулалардың аумағына заңсыз қойылған темір гараждарды алып тастау туралы ескерту хаттар таратылуда. Ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына орай еліміздің өзге өңірлерінің қолдауымен Семей қаласындағы 30 тұрғын үйдің ауласы абаттандырылмақ. Бұл жұмыстарды Қазақстанның 9 өңірі жүзеге асырады деп жоспарланған болатын. Алайда еліміздегі карантиндік шаралардың күшейтілуіне байланысты 9 өңірдің 4-теуі аталмыш жобаға қатыса алмайтын болып шықты. Сондықтан қазірде шаһарымыздағы аулаларды абаттандыру жұмыстарына 5 облыс қана жұмылдырылмақ. Оның ішіндегі Ақтөбе, Атырау және Павлодар облыстары дайындық шараларына кірісіп кетсе, Жамбыл облысы мен Шымкент қаласының тарапынан аулаларда абаттандыру жұмыстары басталып кетті. Аулаларда абаттандыру барысында балалар мен спорттық алаңдарды орнату, жаңадан асфальт төсеу және көгалдандыру жұмыстарын атқару көзделіп отыр. Аумағы кең аулаларда футбол және баскетбол алаңдары немесе ойын корттары орнатылады. Мысалы, қалалық базар ауданындағы Қабанбай Батыр көшесіндегі 46 үй, Жамақаев көшесіндегі 77 үй, Засядка 112, Аймауытов көшесіндегі 84А және 84Б үйлерінің аулалары Жамбыл облысының тарапынан абаттандырылмақ. Қазірде мұнда жөндеу жұмыстары қызу жүргізілуде. Бұл жердегі барлық дүние кеңес одағы кезінен қалған. Қоршаулар ескіріп, ағаштарды қурады. Енді барлығы да жаңартылатын болады. Футбол мен спорттық алаңдар, ересектерге арналған демалыс аймағы мен жаңа қоршаулар орнатылып, жаңадан асфальт төселеді деп айтты. Өте қуаныштымыз, себебі айналаның барлығы шаң тозаң болатын. Балалардың ойын алаңдары да болмаған. Енді газоны бар футбол алаңы орнатылса, балалардың арманы орындалар еді. Үлкендер де асыға күтуде, себебі аулада бала көп, ал ойнайтын жер жоқ. Қала тұрғыны Валерий Коломийцев Засядка көшесіндегі 112 үйде 16 жылдан астам уақыт тұрады. Үй ауласының жаңартылатынына риза. Аулаларды абаттандыру жобасын жүзеге асыру барысында қариялардың тілегі де ескерілсе дегенді айтады. Жастар үшін ғана емес, қарияларға да жағдай жасалса деген тілегім бар. Демалатын күркелер көптеп қойылса жақсы болар еді. Олардың ішінде біз бос уақытымызда домино, шахмат сынды ойындармен айналысатын едік. Аулаларды көріктендіру кезінде заңсыз қойылған гараждардың орналасуы бөгет болып отыр дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің өкілдері. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің мамандары мен басқару орган өкілдеріне абаттандырылған аулаларда заңсыз қойылған гараждарды алып тастау керектігі жайында жазылған ескерту хаттар таратылған болатын. Алайда аталмыш гараждар әлі де алынбаған. Мына ескерту хаттарды коммуналдық мекеме мамандары күні кеше ғана әр гаражға іліп кеткен көрінеді. Яғни иелері хабардар. Дегенмен еш өзгеріс жоқ. Бұл орайда коммуналдық мекеме өкілдері тұрғындарды жөндеу жұмыстары басталғанға дейін гараждардың жауапты мекеме тарапынан алынып тасталатындығын ескертеді. Гүлназ Қаукен, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Биыл ұлттық бірыңғай тест тапсыру талаптарына қатаң өзгерістер енгізілді. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департамент қызметкерлері ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан еді. Нәтижесінде тыйым салынған құрылғыларды пайдаланғаны үшін 50-ден астам үміткер аудиториядан шығарылып, сынақ нәтижелері жойылған. Биыл облыс бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру мерзімі 21 маусым мен 5 шілде аралығында өтеді. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департамент мамандары тестілеуге бақылаушы ретінде қатысуда. Қазіргі уақытта тестілеуге өтінім берген үміткерлердің жартысына жуығы тестілеуден өтті. Аудиторияға кірер алдында әрбір үміткерге техникалық құрылғыларды пайдалану мен тест кітапшаларында берілген тапсырмаларды көшіріп жазып, болмаса фотоға түсіріп алып шығуға болмайтындығы туралы қатаң ескерту жасалған. Бүгінгі таңда Шығыс Қазақстан облысы бойынша 53 оқушыдан осы бірыңғай ұлттық тестілеу кезінде осы рұқсат берілмеген заттар тәркіленді. Кейіннен олардың жұмыстары қабылданбады және де олар арнайы осы реестрге тіркелді. Яғни осы рұқсат берілмеген заттар табылған жағдайда осы біздің оқушылар биылғы жылы қайтадан бірыңғай ұлттық тестілеуді тапсыруға рұқсат берілмейді.
Заңға сәйкес қатаң талаптар қойылған басты мақсат бәсекелестікке қабілетті өз біліміне ғана сенетіндер қатарын анықтау. Биылғы тестілеудің оңды өзгерістер ретінде тестілеу уақытының ұзартылғанын калькулятор пайдалануға болатынын айтуға болады. Сонымен қоса 490 материалдары енгізілмеген. В области задействованы 15 пунктов ЕНТ. Облыс аумағы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыруға арналған 15 пункт 102 аудитория құрылды. Барлық жерге ұялы байланыс құралдарын бұғаттаушы құрылғылар қойылған. Әр аудиторияда онлайн-трансляция режиміндегі бейне бақылау жүргізіледі. Тәуелсіз сарапшылар ретінде ата-аналар қоғамдық бірлестігі де тестілеуге қатысады. Тестілеу мерзімі 4 сағат. Апелляциялық комиссия жұмыс істейді. Бүгінде облыстың 10 ауданында тестілеу толығымен аяқталды. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша толық ақпарат шілде айының басында белгілі болады. Рысқұл Матвасова, Арайлым Нығметтоллағызы, Ерлан Сарманов. 29 маусым күні Семейде 2010 жылы туған бала белгісі жағдайда суға батып кетті деп хабарлайды қалалық төтенше жағдайлар басқармасының баспасөз қызметі. Бұл туралы полицияға кешкі сағат 19:05-те хабарланған. Оқиға орнына дереу тергеу тобы жетеді. Тексеру барысында әжесінің немересімен бірге суға шомылу үшін Ертіс өзеніне барғаны анықталды. Біраз уақыттан кейін ол баланың суда еш қимылсыз жатқанын көреді. Ол дереу туысқандарын көмекке шақырып баланы судан алып шығады. Автокөлікке отырғызып оны жақын дағы медициналық мекемеге жеткізеді. Онда дәрігерлер баланың қайтыс болғанын анықтайды деп хабарлайды төтенше жағдайлар жөніндегі басқарма мамандары. Қазіргі уақытта жазатайым оқиғаның себептерін анықтау бойынша тергеу жүргізілуде. Жалпы 1 маусымнан бері Шығыс Қазақстан облысында 16 адам суға кеткен. Олардың арасында 3 бала мен 4 жасөспірім бар. Қала тұрғындары мен қала қонақтарына суға түсу кезінде судан қауіпсіз ережелерін сақтауын кеңес береміз. Суда балаларды еш қараусыз қалдырмауға және таныс емес жерлерге суға түсуге қатаң түрде тыйым салынады. Еліміздің статистика комитеті Абай есімін иеленген қазақстандықтардың есебін жүргізді деп хабарлайды Қазақпарат агенттігі. Қазіргі уақытта Қазақстанда Абай Құнанбаевтың есімі мен тегін алған 31 адам тұрады. Оның ішінде 3 адам аты мен тегін, ал Абай Құнанбайұлы деп ұлы ойшылдың аты мен әкесінің есімін алған 28 адам бар. Олардың 10-ы Түркістан облысында тұрады, ал Шығыс Қазақстан және Алматы облыстарында 3 адамнан тұрады. Ведомствоның ақпаратына қарағанда жалпы республикада ұлы ақын мен аттас 17674 адам бар. Олардың 2100-і Түркістан облысында, 2062 адамы Алматы облысында және 1610-ы Нұр-Сұлтан қаласында тұрады. Естеріңізге сала кетейік, жаңалықтардың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көресіздер. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.